Армысыздар, құрметті достар! Қостанай облысы Қазақстан халқы ассамблеясы Шығыс Қазақстан облысының ассамблеясынан «Тіл мәртебесі, ел мәртебесі» челленджін шын жүректен қабыл алды. Халық үшін өзге тілде сөйлеу қауіпті емес, өзге тілде ойлау қауіпті. Тіл ұлттың тамыры, сенетін тәңірі. Тілі өлген ел, тірі өлген ел. Тіл мәдени қазынаның қайнар бұлағы. Туған ел тұғырын, туған тіл қыдырын. Тіл достықтың алтын көпірі. Тіл мәдени мұраның үзілмес үзігі. Ұлттың қуаты тілінде. Тілін білмейтіндер емес, тілін білгісі келмейтіндер мәңгүрт. Өз тілін бірлік үшін, өзге тілін тірлік үшін. Тіл тәуелсіздік тұғыры. Тіл татулық тірегі. Өнер алды қызыл тіл. Тіл ақылдың өлшемі. Жеті елдің тілін біл, жеті түрлі білім біл. Тілсіз жерде тіршілік жоқ. Қостанай облысы Қазақстан халқы ассамблеясы «Тіл мәртебесі, ел мәртебесі» челленджін шын жүректен Солтүстік Қазақстан облысындағы әріптестерге жолдайды.